Армысыздар, құрметті көрермен, эфирде плюсте бол бағдарламасы, және біз әдеттегідей футболдан Қазақстан премьер-лигасын қорытындылаймыз. Бұл жолғы тақырып кеше ғана өткен 18-ші тур, кереметтей матчтар болды, 7 ойын өтті, оның 4-еуінде жеңіс тіркелсе, 3 матчта командалар тең тарқасты. Ал плюсте бол бағдарламасының серіктесі Олимпия екенін еске саламыз. Ендеше Дәулет, өткен турды бір өзің нәтижелерін айтып берсең. 18-ші турдың аясында 7 матч көрдік. Бір ойын Ертіс пен Астананың арасындағы ойын кейінге шегерілді. Ал жалпы ойындар тізімі мынадай. Оқжетпес өз алаңда Жетісуды жеңді 2-0. Жеңіс пен Ұлытаудың арасындағы матчта 1-1 есебі тіркелді. Дәл сонда есепті Қызылжар мен Тобыл арасындағы ойында көрдік. Атырау өз алаңда Қайратты қабылдап есеп 1-3 болды. Қайсар мен Каспий Қайсар аренада кездесіп 1-1 деген есеппен тең тарқасты. Ең көп гол соғылған ойын бұл Алтай мен Ақтөбенің арасындағы матч 2-4 есебімен Ақтөбе жеңіске жетті, және турды қорытындылаған турдың орталық ойын деп айтсақ та болады. Ордабасы өз алаңда Елімайды қабылдады, және 3-1 есебімен басым болды. Ендеше дәл осы матчтан бастасақ қалай? Шымшаһарда кеше кереметтей осы бір ойын көптен күткен жанкүйердің көңілінен шықты деп ойлаймыз. 4 гол соғылды, және осы Ордабасының осындай 2 гол айырмасымен жеңіске жететінін күттің өзің? Негізі алдыңғы ойындағы жеңілістен кейін, маусымдағы бірінші жеңілісінен кейін Ордабасы жеңіске жетеді деген ой болды. Бірақ ойынға қарайтын болсақ, дәл қазірде назарымызға біздің сол ойынның негізгі көрсеткіштері ұсынылып жатыр. Допты бақылау бойынша, соққылар, дәл соққылар бойынша қарасақ, екі команда тең өнер көрсеткен сияқты. Бұл жерде дәл осы ойында Елімайдың уысынан шығарып алған негізгі сәттерді атап өтсем деп едім. Мәселен, Ильич, Кривой Ильич 6-шы минутта немесе 5-ші минутта ойының басында гол соғатын әдем бір мүмкіндігі болды Кривой Ильичтің. Бірақ ол мүмкіндігін пайдалана алмай қалды. 1 минуттан кейін Ордабасы есеп ашып кетті. Сен соқпасаң саған соқты. Тура сол 1 минутта қарымтасын берді. Йонсонның голы әр ойында гол соғып келе жатыр. Шын мәнінде өте мықты ойыншы, және команда үшін бір таптырмас бір бірлік болып тұрған жайы бар. Одан кейін әрине Плакка 11-ші минутта теңестірді. Бұған дейін де негізі Елімайдың шабуылдары болды. Плакка есепті теңестіргеннен кейін Ордабасы қайтадан іске кірісе бастады, және Ордабасының екінші голы біраз талқыға түскені бар. Енді ол жерде офсайд болды ма, жоқ па деген сияқты сұрақ. Міне, бұл жерде өткен ойында 2 қателікке жол беріп, қарсыластар 2 гол соғып кеткен Килама есепте командасын алға алып шықты. Және бұл жерде төрешілер, барда отырған төрешілер ешқандай да жағдайды анықтаған жоқ. Енді нақты былай сызып тұрып көрсетілген бейне қайталау стоп кадр болмады. Сондықтан біз анықтап көре алмадық. Ал бұл пенальти белгіленген сәт вардың көмегіне жүгінді, және вардың бейне қайталауын көрген кезде Әмірдің допқа бірінші жеткенін көрдік. Жасұлан Әмірдің, ал пенальтиді түбінде сәтті орындап, Астанов есепті 3-1 қылды. Негізі 3-1 есебімен жеңілетіндей ойын көрсеткен жоқ Елімай. Бірақ өз мүмкіндіктерін пайдалана алмады дағы, осылайша қарсылас басым болып кетті. Енді Ордабасы жеңіске лайық болды деп есептеймін, өткен турдағы жеңілістің орнын толтырып берді. Енді дәл осы ойында қазір мен Елімайдың қақпасына кірген голдардың барлығын қарап отырсам, бізге видеоны тағы да қайталап қойса болады. Евгений Березкин, 30 жастағы белорусиялық легионер, антиқаһарман болды деп айтсақ екен, әлде бір футбол көріп тамашалап кетті деп айтсақ болады ма екен? Қазір Ордабасы соққан голдарды қарайтын болсаң, міне бірінші голда да осы бұл Плакканың голы ғой. Березкин футбол көріп кетті. Топ былай келіп барып, осы Берн Йонсонның аяғынан табылды. Оған дейін жаңағы Березкиннің жіберіп алғанын көрдік. Және екінші гол кіретін кезде де, қазір тағы да қарайтын болсаң, Ордабасының екінші гол кіретін кезде, міне, Березкин футбол көріп тұр. Топ бір қақпалдан екінші қақпалға өткен кезде де Березкин ештеңе жасаған жоқ. Және пенальти болатын кезде де кім Жасұлан Әмірдің аяғын басты деп ойлайсың? Қорғаушымен арадағы допқа талас қойды бұл жерде. Пенальти болатын кезде, міне, қазір кім Жасұлан Әмірдің аяғын басты? 27-ші өмір сол. Березкин, міне, 3 голдың да қазір Елімай соққан, Ордабасы соққан Елімайдың қақпасына осы бір тікелей себепшісі семейлік команданың сапындағы осы Березкин болды деп айтсақ болады. Ал енді бұл жерде Берн Йонсонды ерекше айтып өттің. Жаңа сенде біздің Қазақстан премьер-лигасына биыл қосылған
бәлкім ең мықты легионердің бірі шығар осы Бьерн Йонсон. Және әр түр сайын гол соғып келе жатыр. Бас, аяқ, оң аяқ, сол аяқ өте бір қарамайтын, бір толағай денелі болса да жылдам, керек кезде қажет жерден табыла кететін осы бір ерекшелігі бар. Және биыл осы сұрмергендер көшінде Бьерн Йонсон осылай гол соға берсе, ертең көш бастап кетуі мүмкін сияқты. Қалай ойлайсың? Әбден мүмкін. Енді әр ойында 5 ойын болды ма, қателеспесем, әр ойында гол соғып келе жатыр. Бір голдан өткенде мәселен Ұлытауға қарсы 2 ойын қатарынан ойнап, екеуінде де 1-0 есебімен жеңді. 2 гол да осы ойыншыға тиесілі әр ойындағы. Сондықтан үздік сұрмергендер тізімнен көрінетініне мен өз басым сенер едім, иә. Тамаша. Енді бір тағы да бір сирек кездесетін жағдай осы Ордабасы пен Елімай арасындағы матчта Қазақстан Премьер-лигасында әдетте 9-да ойын бола бермейтін еді ғой, кешке 21:00-де басталды осы ойын. Себебі қазір оңтүстікте жалпы Қазақстан көлемінде аптап ыстық болғаннан кейін осы 21:00-ге қойылды. Және тіпті осы жанкүйерлердің үстіне су шашып тұрып, өрт сөндіргіш көліктер арқылы. Одан бөлек тағы бір дүние болды. Дәл осы ойын аяқталғаннан кейін әлем чемпионатының финалын көрсетті дәл сол стадионда. Тікелей эфирде сол стадионда көрінді. Жалпы керемет Шымкентте осындай бір мереке, футболи атмосфера ұйымдастырылып, қалыптасып, бір негізі қаланып, кірпіші қаланып келе жатқан қуантады. Енді осы бір деңгейде бұдан кейін де қанша жыл өтсе де жалғастырып кететін болса, расымен оңтүстікте де бір кереметтей осы бір жанкүйерлік мәдениет жоғары деңгейге шығып жатса, тамаша таптырмайтын біздің футболдың бір жетістігі деп айтсақ болады. Енді келесі ойынға өтейік. Бізде дәл осы тур аясында Атырау мен Қайрат арасындағы матч болды. Енді қазір Ордабасы мен екеуі топ басында келе жатыр ғой. Чемпиондыққа таласта осы екі команданың арасында жүретіні сөзсіз. Бұл ойында да 4 гол соғылды. Және бұл ойында да қазір Ордабасының бәсекелесі 3 гол соғып, есеп матч 3-1 есебімен аяқталды. Бірақ қонақтардың пайдасына. 2 гол, 2 доп басымдығымен жеңді. Қайрат бұл жерде енді автоголмен басталды. Франьо допты өткізіп алды. Енді қайтарамын деп тұрып, артық қылам деп тыртық қылып алған жайы бар. Одан бөлек Эдмилсонның дублі. Бұл ойында Қайрат оқ бойы озық болды. Атыраудан бұл жерде мәселен Елімай мен Ордабасының арасындағыдай бәсекеге толы керемет ойын болды деп айта алмаймыз. Эдмилсонның алыстан допты тепкен кезінде орталық қорғаушылар қайда, артқы жартылай қорғаушылар қайда, екі жағында тұр, аймағында шебінде тұр, бірақ ешкім ұмтылмайды, ешкім жаппайды. Эдмилсон алады, допты қабылдайды, басын көтеріп алыс бұрышқа қарайды, тағы тебеді. Допты көзімен шығарып салып тұр, жартылай қорғаушыларды, орталық қорғаушыларды. Енді толықтай Қайраттың басымдығымен өткен ойын. Атырау енді ойынның бірінші минутынан бастап. Және Эдмилсон жарақат алып қала сақтады, көрдің ғой, қақпаның бағанына соғылды, өте бір кәдімгі. Ауыр жарақат алатындай бір. Егер сәл бір тізесі тиіп кеткенде, онда Чемпиондар лигасының қарсаңында Эдмилсон секілді маңызды ойыншыны жоғалтып алу әбден мүмкін. Және қақпада Шерхан Қалмырза тұрды бұл ойында Қайраттың. Енді Энрике Дэвинс гол соқты, бұл жерде енді Қалмырзаны кінәламай қояйық. Керемет соқты енді. Ойынның басында айтпақшы, гол соғатын жақсы бастады, Атырау жылдам шабуылдармен бастаттағы гол соғатын бір 2 мүмкіндігі болды. Бірінде Шерхан Қалмырза әдемі сейв жасады, бірінде қақпа маңдайшасына дейді. Әрмен қарай бірінші таймда 3 гол соққан Қайрат бәрін шешіп тастады. Екінші таймда енді Дэвинстің әдемі голменен бір Атыраудың жанкүйерлері көңілін көншітіп қалған шығар, бірақ жұбаныш гол соғылды. Жұбаныш голы болды, одан басқа дүние болған жоқ. Қайраттың толық лайықталған 3 ұпай. Расымен енді Атырауға қиын, өйткені қазір бұның алдында Каспийден жеңілді 2 ойын қатарынан. Сондықтан қазір Қайраттан тағы да ұтылып отыр. Енді қалай ойлайсың, Чебурин бапкердің тағдыры жайлы не айтасың өзің? Чебурин бапкердің тағдыры кішкене қиындау болып тұрған сияқты бұл жерде. Нәтиже ала-құла біресе былай бірде көл, бірде шөл. Қазір шөл көбейіп кеткен жайы бар соңғы кезеңде. Сондықтан егер қызметінен кетіп жатса мен таң қалмаймын. Одан бөлек енді Қайратқа да қатысты айта кетейік. Алдағы ойын күнтізбесі өте қиын. Қайрат Кипрдің Амония клубына қарсы Чемпиондар лигасының екінші іріктеу кезеңінде ойнайды. Өз алаңда ойнайды. Бірінші ойын, одан кейін ол 2 арада Амонияға қарсы 2 ойынның ортасында Ордабасыға қарсы ойыны бар. Сондықтан күнтізбе өте қиын. 3 ойын
қатарынан болып тұр. Амонияға қарсы Қайрат кезінде конференция лигасының топтық кезеңінде ойнаған, екі ойында да 0-0 болған. Енді бұл жерде пенальти кешінде бару мүмкін деген ойлар айтылып жатыр. Бірақ дәл осы Атырауға қарсы ойында енді кім біледі, бәлкім босаңсып ойнады ма. Бірақ қорғаныста қарапайым ғана сәттерде осындай бір қателіктерге жол беріп жатты. Чемпиондар лигасында бірақ олай қателесуге болмайды енді. Енді маңызды ойындар тұр, және әзірге Қайрат жақсы келе жатыр. Кеше қиын ойын, негізі Атыраудан 3 гол соғып 3 ұпай алуда былай оңай емес. Кез келген команданың қолынан келе қоймайды. Чебуриннің командасы жақсы ойнайтынын білеміз. Дегенмен осы Қайраттың тосылып қалмай бірінші таймда осы мәселені шешіп тастап, істі насырға шапқызбай, ертерек жылдам голға тактика қойды, және сол тактика жемісін берді. Шерхан Қалмырза үшін де қуаныштымыз. Бір Қазақстан премьер-лигасында бір көп ойнай бермейді. Негізі сондықтан Темірлан Анарбеков те осылай демалтып, осы жолы мүмкіндік берген екен. Рафаэль Оразбақтин бапкер және Шерхан Қалмырза сол сенімді ақтады деп ойлаймыз. Енді қазір келесі турда ол Ордабасымен кездесетін, жайлы алдағы матчта келесі турда талқылаған кезде айтармыз, кіммен кездеседі деген. Бізде қазір тағы бір матч бар, дәл осы турда тіркелген. Бұл Алтай мен Ақтөбе арасындағы жаңағы ең көп гол соғылған ойын, 6 гол көрді, оның 4-еуін ақтөбеліктер соқты. Және осы ойында жақында ғана бапкер ауыстырған Ақтөбенің осылай оңай жеңіске жететінін өзің күттің бе? Негізі жеңіс оңай болды деп айтпас едім. Біраз қиындықтарға тап болды. Бұл жерде енді Ордестің голы, Сосаның голы. Жалпы бірінші таймда осы алғашқы 2 голды өткізіп алғаннан кейін Алтай біраз шабуылдады, допты көбірек ұстап жүрді, бірақ бірінші таймда 0 тура соқты деген көрсеткішпен аяқтады. Бірде-бір рет допты тура тебе алмады Ақтөбенің қақпасына. Осындай бір жағдай. Енді Ақтөбе екінші таймда да басын жақсы шабуылдармен бастады. Сөйтіп түбінде 2-0 есебімен, яғни 0-2 есебімен басын түсіп жатқан сәтте 3-ші гол да соғылды. Әрмен қарай енді 3-ші голдан кейін бұл жерде енді Алтайдың тіпті тең есепке де жармасатын мүмкіндігі болмайтын беселеден белгілі болды. Десек те соңына дейін күресіп бақты алаң қожайындары 2 гол. Пацирелов пен Ямбырдың голдарын атап өтеміз. Енді ол ойынның соңында соғылған гол бар. Ал Ақтөбенің құрамында Ерланов керемет голдың авторы атанды, және Пабло Альварес те бұл ойында көзге түсті. Үшінші голдан кейін негіз Ақтөбе кішкене босаңсып қалған бар. Бұл енді түсінікті жағдай. 0-3 есебімен сырт алаңда жеңіске жетіп жатыр. Сол босаңсыған сәтінде Алтай 1 голды соғып кетті. Алтай жазалап бере сақтады. Сөйтіп есеп айырмасы кішкене қысқарғаннан кейін Ақтөбе қайтадан жинақ ойын көрсете бастады, және мынадай бір Паблоның керемет әдемі голы соғылды. Бұл Ақтөбенің 4-ші голы еді. Ақтөбе енді жаңа бапкер, бұл жерден түсінікті, бәрі де көзге түсуге тырысады дегендей барынша тырмысып ойнады, және өте лайықты өзінің 3 ұпайын алды деп бағалай аламыз. Ямбырдың голы бұл ойындағы есеп айырмасын қысқартқанменен 2-4 есеп тіркеліп тұрды, бірақ ол гол соққаннан кейін 2-ақ минут уақыт бар еді. Бұл жерде тіпті тең есепінде болмайтын түсінікті еді. Сондықтан негізгі уақыттың кезеңінде өзінің мәселесін шешіп алған Ақтөбенің лайықты 3 ұпайы. Ақтөбе жалпы осы жеңіс арқылы қазір алғашқы 5-ке көтерілді. 18 ойын, 7 жеңіс, 6 жеңіліс, 4 тең нәтижесі бар. Және осы бір тұрғыда бас бапкердің 3-ші рет алмасуы қаншалықты бұл команданы жүлдеге таласуға қабілетті ете алады? Енді ол әр түрлі жағдай болуы мүмкін. Мәселен, Қайрат өткенде Сутеска деген командаға қарсы ойнады, Черногориялық. Сол Сутеска деген команда өткен жылы Черногория чемпионы болған, және 3 түрлі бапкер жаттықтырған екен. Чемпион атанған елдің. Сондықтан бұл енді әр түрлі нәтиже болуы мүмкін. Күш бар жерде күш бар дейсің ғой жерде. Енді ергезек 3-ке дейін шығар, кім біледі. Және дәл осы Алтайға қарсы өткен ойындағы көрсеткен өнері, ойынына қарасақ, біраз жерге баратын сияқты, чемпиондыққа таласа алмайтын түсінікті бұл маусымда. Дегенмен үздіктердің қатарына кіруге қол созуға болады. Тамаша, енді көрейік, Алтай жайлы не айтуға болады дәл осы ойында? Өз алаңында Алтай жиі жеңіліп жүр. Енді, өз алаңындағы нәтижелерімен салыстырғанда сырт алаңдағы нәтижелер кейде дұрыс сияқты көрініп кетеді. Бірақ енді негізі былай қарайтын болсақ, шабуыл аз болған жоқ. Бірақ шабуылдың бір ширақтық жетіспей жатты, бір қауіпті бір соққы жасау жағынан келген ақсаңдап тұрған дүние бар. Мәселен, тура соққылар бойынша бұл ойында есеп 5-5 болған.
бірдей. Ақтөбе 5 тура соққы, бұл жақта да 5 тура соққы. Шабуыл бар, ойын бар, бәрі бар. Тек сол түйіндеу жағынан келгенде бір кемшін тұрған дүниелер бар. Енді осы жақпен жұмыс жасаса, бәлкім өз алаңындағы да жалпы нәтижелер жақсаратын шығар. Негізі нәтиже соншалықты бір жерден төмен деп айтпас едім. Ұпайда еншілеп жүрген команда, сондықтан енді төменгі орындарда Алтай меніңше қалып қоймайтын шығар. Бір айырмашылығы Ақтөбе сол 5 соққының 4-еуін голға айналдырды. Алтай тек 2-еуін ғана голға айналдыра білді. Енді ойыншылардың деңгейі де түсінікті ғой. Енді Ақтөбенің сапында небір мықты ойыншылары бар. Жаңағы гол соғамайды деп сыналатын ойыншының өзі Артур Шушинач, Европа көріп қайтқан, ұлттық құрамада топ теуіп жүрген. Сондықтан міне мұндай ойыншылардың әлбетте шеберлігі ол осындай өздерінде бір мүмкіндікті голға айналдыруымен ерекшеленеді. Ал енді шығыс қазақстандықтар алдағы уақытта өздерінің турнир кестедегі жағдайын түзей жатар. Турнирлік кесте демекші, қазір оған да ораламыз. Ал дәл қазір плюсте бұл бағдарламасында аздаған үзіліс. Плюсте бұл бағдарламасын одан әрі жалғастырамыз. Әлбетте біз футболдан Қазақстан премьер лигасын талқылап отырмыз. Ендігі кезек Көкшетауға келді. Оқжетпес өз алаңында Жетісуды жеңді. Енді Оқжетпестің жеңісі бәлкім ешкімді таңғалдырмаған шығар. Өз алаңында Жетісуды ұтады деп күткен сарапшылар өте көп болды. Дегенмен Жетісу ойыннан кейін бір киім ауыстыратын бөлмеде есік сындырды деген біраз бір сынды айтылды қонақ командаға. Бірақ талдықорғандықтар бұл айыптау деп теріске шығарды. Өзің не айтасың осы матч жайлы? Енді бұл ойын жайлы не айтамыз? 2-0 есебімен жеңді. Пенальти Бородин есеп ашты. Пенальтиді енді микроскоппен қарасаң да бұл жерде ешқандай да дауласатын дүние жоқ. Пенальти берілуге тиіс жағдай. Белгіленді, гол соғылды. Одан кейін бұл жерде екінші гол соғылған сәт, енді жаңғылышпай жылдам ортадан шабуылы басталды дағы керемет соққы жасады. Ешкім жауып үлгермеді. Енді артқа шегініп оралып үлгермеді бұл жерде Жетісу ойыншылары, онда түсінуге болады. Және одан бөлек бұл ойында тағы бір талқылауға тұрарлық жайт, енді ол Зивановичтің қызыл қағазы, кейбір YouTube желісіндегі шолудың астында қызыл қағаз дұрыс болмады деген сияқты сөздер жазылған екен. Мен көріп шықтым, ол жерде енді өрескел тәртіп бұзушылық, ойыншының аяғын сындырып жүруге болатындай жағдай. Сондықтан бұл қызыл қағазбен де ешқандай талас жоқ. Төрешінің шешіміне дау жоқ. Жалпы бұл тур өзі сондай болып тұр. Төрешілердің шешімін даулайын десек, ондай мүмкіндік болмай тұр. Шүкір деп айтайық, тіл көзіміз тасқа, дәл осылай жалғаса берсін. Төрешілер өз жұмысын жақсы атқарып шықты. Бұл турда және дәл осы ойында да жеке алып қарайтын болсақ, және Жетісу ойыншыларының жаңа киім ауыстыру бөлмесіндегі есікті сындырып кеткені, бұл енді мойындап отырған жоқ қой енді Жетісу клубы. Бірақ енді Оқжетпес тарапынан таралған бұл енді ақпарат, енді әлеуметтік желілерде көзіміз шалды ғой. Бәлкім енді болғанда шығар, болмағанда шығар, енді нақты фактімен сөйлегеніміз дұрыс болар. Енді бір есікті екі есікті де бізге жауып жатыр, оның бір есігі бізге келгенде сынып тұрған, екіншісін біздің ойыншының теуіп бүлдіріп қойғаны рас деп оны да мойындады. Бір жағынан енді оны біз түзеп беруге шығын өтеп бере аламыз. Жаңағы есік тепкен ойыншымен бұлай жекеше сөйлесіп, мән-жайды тағы да бір тәптіштеп түсіндіріліп өтті деді. Енді бұл ойында Жетісудың жеңіліп қалғаны әлбетте Қайрат Нұрдәулетов үшін де қиын болып жатыр. Бұл бапкердің де қазір басына қара бұлт төніп тұрған сөзсіз, дегенмен бәрі сәтімен болсын деп тілейміз. Келесі кездесулер бізде тең нәтижелер сериясы басталады. Бұл жақта Жеңіс пен Ұлытау арасындағы кездесуден бастасақ, Астана Аренадағы матч Ұлытау бірінші болып гол соқты, соңғы минуттарда Жеңіс ойынды құтқарды. Не айтасың бұл матч жайлы? Енді бұл ойын енді 1-1 деген есеппенен аяқталды, және мына бір Ұлытаудың соққан голына қарайықшы. Бұл жерде артқа қарай қалай пас береді? Бұл жерде Зұлпықаров шабуылға шығып жүрген емес. Шабуылда прессинг жасайын ба деген ойымен жүрген футболшы ғой. Ана жерде орталық қорғанысы міне дәл сол пастың берілген сәті. Керемет бере салды. Не пас? Бұл қарсыласқа берілген нәтижелі пас, гол пасы болып тұр ғой. Зұлпықаров алдыдағы голын соғып кетті. Әрине мұндай сыйлықты, тосын сыйды кім қабыл алмас? Және Зұлпықаровтың да бұл жерде кәнігі шабуылшыларға тән шеберлікпен, аспай-саспай қақпашадан айналып өтіп, бос қақпаның бос бұрышына томылата салғанды әдемі міне. Сондықтан Зұлпықаровтың қазір осы Ұлытауға келген соң Нұркен Мазбаев екінші бір тынысын ашып жатқанын көріп отырмыз. Керемет. Және мынау енді Жеңістің айып соққысынан
соңғы сәттерде таразбасын теңестірген сәті Мади Хасейн. Жалпы стандартты жағдайларда жеңіс үнемі қауіпті кез келген команда үшін. Сондықтан да осы ойында да осы бір абыройды сақтап қалған гол соңғы минуттарда соғылып, жеңіс ұпай бөлісті. Астана Аренадағы бұл матч жайлы тағы не айтуға болады? Енді бұл матч жайлы сол Быстровтың Шарабанияға берген сүреңсіз пасы қатты сыналып кетер еді егер мына ойын соңында есеп теңестірмесе. Жалпы жеңістің бұл ойында жеңіске жететін жөні де шамасы да болды, мүмкіндіктерін пайдалана алмады. Бұл ойында ұпай жоғалтқанына, 3 ұпайдың орнына 1 ұпай алғанына Әлиевтің шәкірттері тек өздерін ғана кінәлай алады. Мүмкіндік көп болды жеңісте, бірақ мүлдем пайдалана алмады. Ұлытау қорғаныста берік ойнап берді, қарсыласының сыйын пайдаланды және 1 ұпай. Ұлытау тағы да жеңілген жоқ. 1 ұпайды арқалап қайтты сырт алаңда. Әдемі. Ал енді бізде Қызылжар тобыл арасындағы кездесуде де 1-1 нәтижесі тіркелді, ұпай бөлісті. Бұл матч жайлы не айтасың? Бұл матч жайлы негізі өткен бір апта бұрынғы бағдарламадағы айтқан дүние тобыл. Тобыл тура сол допта көп алып жүреді, ар жүреді, бер жүреді, бірақ соққылар саны өте аз. Салыстырмалы түрде аз. Пишевич бұл ойында екінші қызыл қағазын лайықты деп айтамыз. Енді бұл жерде Зуев соққан гол. Әрине Қызылжар бұл ойында енді ойынды бастан аяқ көріп шықтық. Және жеңіске жетіп кетуде мүмкін еді. Латифидің керемет голына назар аударайық. Ар ойнатты, бер ойнатты, шайқап тұрып түбінде сол аяғыменен алыс бұрышқа бірақ тепті дағы есепті тең қылды. Жеңіске жетіп кетуде мүмкін еді. Қызылжардың көбірек шабуылдады, соққылар саны да көп. 90 минуттан кейін, айтпақшы бұл жерде тобылдың да бір 3 ұпайды жылып кететін, іліп кететін бір сәті болған. 90 минуттан кейін Асаранқұлов қақпаға қол созым жерде тұрып, баспен дұрыс соққы жасай алмай қалды. Оған енді Қызылжардың сапында қызыл қағаз да әсер етті ғой. Олар енді қорғанысқа, қызыл қағаз бұл жерде лайықты берілді Пишевичтің екіншісі. Жалпы енді ұпай бөлісті және Жуковский бапкер Қызылжар тізгініндегі бас бапкер ретіндегі алғашқы ұпайын алып, командасымен осы бір қуанышын бөлісіп жатқан видеосы кеше тарады. Және Жуковский бапкерге де сәттілік тілейміз. Тобылда жайлап әйтеуір өзінің 1-2 ұпайларын алып келе жатыр. Ал мына жақта Қайсар мен Каспий арасындағы кездесу Қызылордада өтті. Екі команда үшін де бұл өз алаңы болып есептелетін стадион. Сондықтан да Каспийде барын салды, Қайсар да жанын салды, және бірінші болып есеп ашты. Көп сыналған Алияр Мұхаммад биылғы маусымдағы Қазақстан премьер-лигасындағы алғашқы голын осы бір соғып, жанкүйерлермен керемет қуанышын бөлісті. Және бұл жерде Нияз Ыдырысовқа Ерсұлтан Қалдыбек бас шығарды, ары қарай кәдімгі Левандовскийдің мәнерінде допты көтеріп қойып, 9-ға тоғытқан Алияр Мұхаммадқа да дән риза болып, шеберлігін осылай бір көрсеткен үшін дән риза болды сыр жанкүйерлері. Бірақ өкінішке орай Қайсар осымен тағы да кезекті рет соңғы минуттарда гол жіберіп алды. 90 минутта Силла соғып кетті. Енді Алиярдың голы өте жақсы болды, бірақ енді бұл сол бір сирек голдардың бірі болып қалмасын деп сәттілік тілейміз Алиярға. Ал енді сол ойын соңында тағы да гол өткізіп алғаны, бұл жерде тағы да Қайсардың жанкүйерлері, енді әлеуметтікте трец көп қой, енді оқысам тағы да Ферапонтов кетсін. Бәлкім бапкер алмастырғанда дұрыс бола ма деген ой келіп қалады деген, ана бір сөздерді оқи бергеннен кейін. Енді былайынша қарап тұрсақ, дәл осы ұпай алғаннан кейін Қайсар 10-ші орынға көтерілді. Турнирлік кестеде 2 саты жоғарылады. Және енді Каспий бұның алдында ғана дәл осы алаңда Ордабасыны 3-2 етіп ұтып жүргенінде көрдік. Сондықтан Каспиймен тең түсіп қалуда бір соншалықты масқаралайтын дүние емес. Әлбетте қызылордалық жанкүйерлерді мен де түсінемін. Өзім де қызылордалық болғаннан кейін жеңіске жеткісі келеді, командасының жеңісін көріп, бір стадионға барып жабырқап қайтпай қуанып қайтқысы келеді дегенмен, міне осындай соңғы минуттар синдромы өкінішке орай Қызылордада тағы да тіркелді. Енді бас бапкерді дәл қазір білмеймін, енді қалай алып тастағанда бас бапкерін ауыстырған Ақтөбе не болып жатыр? 3 рет алмастырды. Ертістің тағдыры не болып жатыр? Жай-күйі бас бапкерін ауыстырды, Тобыл ауыстырды. Сондықтан бас бапкерін ауыстырған Қызылжардың да жарытып атқан шамал. Сондықтан кім бар лайықты түрде? Мысалға Қызылордалық жанкүйерлер күтіп отырған 3 ұпайды мына бапкер алып береді дейтін кепілдікті ешкім бере алмайды ғой. Оның үстіне маңызды алда Қазақстан кубогының жартылай финалындағы ойын келеді жатыр, 29 күні басталады мәселен. Дәл осындай жартылай финалдың алдында қазір бас бапкерді алып тастау да үлкен тәуекел.
Сондықтан енді не болса да бас бапкерге, Ферапонтов бапкер Жозе Мауриньо секілді, сол Рафаэль Оразбахтин деп айтайықшы, енді былтыр келе салып қайратты чемпион қылған жоқ бұл алдыңғы жылы. Сондай бір нәтиже тіркемей жатқан шығар, бірақ әйтеуір көптен кейін емес, ілгері емес, әйтеуір ортасында келе жатыр. Алдағы уақытта бәлкім Қызылордаға да 3 ұпай келе жатыр. Енді бұл жерде осымен қорытындыласақ болады. 18-ші турды Ертіс пен Астана арасындағы кездесу өткен жоқ. Өйткені Астана келесі кезеңге өтеді деп кәдімгідей барлығы сенімді болған, тіпті клуб басшылығы да сенімді осы ойынды кейінге шегеру жайында келісіп те қойғандықтан Павлодарда бұл матч тіркелген жоқ. Ал енді дәл осы 18-ші тур аясында біз статистикаларға да көз жүгіртіп өтсек болады, 4 қызыл қағаз көрсетілді және 39 сары қағаз көрсетілді. 7 матчта қарап тұрсаң, ең бір дөрекі турлардың бірі болған. Жалпы 18-ші турмен тек 14-ші турда ғана бізде осылай 4 қызыл қағаз көрсетілген. 14-ші турда енді 31 ғана сары қағаз көрсетілсе, мынау демек 18-ші тур ең дөрекі тур деп айтуға болады. Бірақ бастысы төрешілер қателескен жоқ. Ешқандай төрешіге мін жоқ. Ойыншылар қуылса да, пенальти берілсе де, сондықтан төрешілердің осында бір тәртіпті нағыз ережеге сай, тіпті әлем чемпионатының өзінде төрешілердің жұмысына жанкүйерлердің көңіл толмай жатқанда, Қазақстан премьер-лигасында төрешілердің осындай жоғары деңгейде қазылық етуі әлбетте қуантады. Және қазақстандық төрешілер қазір Еврокубокте керемет төрелік етіп бастап жүр, онда ерекше айтып өтуге болады. Жалпы енді осы әр турға тоқталатын болсақ, қызыл қағаз деген секілді, бізде 3 қызыл қағаз тіркелген 4 тур бар. 1-ші тур, 4-ші тур, 8-ші тур және 9-ші турда 3 қызыл қағаз тіркелген. Енді қызыл қағаз алынбаған турларға келетін болсақ, бұл 12-ші тур мен 17-ші тур ғана екен. 18 турдың тек 2-ақ турында қызыл қағаз бірде-бір командаға берілмепті. Онда 12-ші турда 37 сары қағаз болса, осының алдындағы турда тек қана 16 сары қағаз алған командалар бірде-бір қызыл қағаз алмаған. Ең тәртіпті тур 17-ші тур болып тұр, ең тәртіпсіз тур 18-ші тур болып тұр. Мұның да бір әлбетте өз қызығы бар. Ендеше қай командалар қызыл қағазды көп алды деген сұраққа да жауап іздесек болады қазір. Алтай, Қызылжар, Тобыл. Үшеуі 5-5-тен қызыл қағаз алған, және Жетісу мен Ұлытау 4 реттен ойыншылары қуылған. Астананың 3 рет ойыншысы алаңнан қуылса, тағы Ертіс, Қайрат, Атырау, Ордабасының 2-2-ден ойыншылары қызыл қағаз алып алаңнан кетсе, Оқжетпес, Жеңіс, Елімай, Каспий командаларының бір-бір ойыншысы матчты өзгелердің осы қызыл қағаздың салдарынан бірінші болып аяқтаған. Ал енді ең тәртіпті 2 команда бар осы жерде. Ойыншылары 18 тур бойы бірде-бір қызыл қағаз алмаған, бұл Қайсар мен Ақтөбе. Демек, бұл 2 команданың ойыншылары дөрекілікке салынбай, асқан сақтылықпен, ептілікпен ойнап жүр. Бәлкім бас бапкерде сары қағаз алған ойыншыларды ауыстырып тастап жүрген шығар, әйтеуір осы қауіпі бар. Осындай сандарды біз қазір сөйлетіп отырмыз. Ендеше турнирлік кестеге де бірден көз жүгіртіп өтейік. Осы тұрғыда қазір топ басында Ордабасы тұр. 18 турдан соң 43 ұпаймен алға шықты. Кеше маңызды ұпайға 3 ұпайды алды. Елімаймен болған қиын матчта Қайрат 42 ұпаймен 2-ші орында тұр. Оқжетпес алғашқы 3-тікке қайта көтерілді міне 30 ұпаймен, және Астана 29 ұпаймен 4-ші орында тұрса, Ақтөбе 5-тікке көтеріліп отыр. 28 ұпай бар. Ұлытау 6-шы, Елімай 7-ші. Және осы Елімай мен Ұлытау кезек-кезек тур сайын байқасаң орын алмасып жүр. Жеңіс енді 8-ші орында қалды. 1 ұпайын алып, 9-дықты Тобыл бастап тұр бізде. Қайсар екеуінде 19 ұпайдан бар. Қайсар кешегі тең нәтиженің арқасында қазір осы 10-ші орынға көтеріліп алды. Атырау, Жетісу және Каспийде 18 ұпайдан, Қызылжар 16 ұпайы бар. Алтай екеуінің, ал Ертіс ең соңғы орында қалды. Қарап тұрсаң, турнирлік көш соңында келе жатқан командалардың ішінде Ертіс те, Қызылжар да бас бапкер ауыстырған, бірақ көмектеспей жатыр әзірге. Ал енді мергендер көшінде әзірге бізде Роман Мұртазаев 8 доппен топ бастап тұр. Жоржиньода да 8 гол бар. Ол 2-ші орында. Енді Дастан Сәтбаев та әзірге бұл тізімде бар. Жасұлан Әмірекеу 7 голдан соққан, және кеше Фессо Плаккада өзінің 7-ші голын соғып, сұр мергендер көшіне ілесті. Ассистенттер бойынша ассист жасаған Армандо Юккола қазір 5
нәтижелі пасы бар Асқат Балтабеков, Бауыржан Исламхан, Владислав Василев және Жоржиньода 4-4-тен нәтижелі пас бар. Сейфтер саны бойынша әлі де бізде Темірлан Анарбеков бірінші орында, екінші орында Бекхан Шайзада. Қазақтың қос қақпашысы осы бір тұрғыда көш бастап тұрғаны қуантады. Және Максим Плотников жеңістігі үшінші орында тұрса, Александр Заруцкий төртінші орында және Дмитрий Непогодов алғашқы бестікті түйіндеп тұр. Келесі тұрғыда көз жүгіртейік, енді керемет матчтар болады. Әлбетте ең маңыздысы бәлкім чемпиондықтың тағдыры шешілетін ойын Қайрат пен Ордабасы арасында өтеді. Бұл матчтан не күтесің? Қайрат пен Ордабасының арасындағы ойыннан енді керемет бәсекеге толы бір матчты күтемін. Ордабасы мен Елімайдың арасындағы матчтан да жоғары деңгейде болады деп. Ал шын мықты жеңіске жетсін. Тамаша енді. Ендеше өзге ойындарға да тоқталайық. Ұлытау Ертісті қабылдайды. Жетісу Қызылжармен ойнайды, Ақтөбе Оқжетпеспен, Тобыл Атыраумен кездеседі. Және Елімай Қайсарды қабылдайды, Астана Алтаймен ойнайды, Қайратты жаңа айтып өттік, және Каспий мен Жеңіс арасында да керемет ойын болады. Және Қайсар аренаны өз үйі болған ақтаулықтардың қазір бұл алаңда кез келгенде тоқтата алатынын біз көрдік, және жеңіске де оңай болмайтыны сөзсіз. Ал тағы да бір ерекше жайт, енді бұл Қайсар үшін қиын болғалы тұр, өйткені 29-шы шілде күні олар өз алаңында Қазақстан Кубогының жартылай финал аясында жеңіспен кездесуі керек. Ал соның алдында олар Астанаға ұшып келіп, Астанадан Семейге ұшып, 26 күні матчты өткізеді, 26 күні түнде келіп Семейден Астанаға қонады, 27 күні түстен кейін Қызылордаға ұшады Астанадан. Сөйтіп 27 күні барады, 28 күні матч алдындағы жаттығуын өткізеді, 29 күні алаңға шығады. Оның үстіне кеше Қайсардың 4 ойыншы жарақат алып қалды қатарынан. Сондықтан енді осы бір жарақаттардан Андрей Ферапонтовтың да аман шығуы қызылордалықтар үшін ең маңызды, бәлкім тіпті бас бапкердің тағдыры шешілетін ойында енді қиын болғалы тұр, бірақ кереметтей осы бір матчтың интригаға толы болатыны белгілі. Енді осы тұрғыда Қайсардың бас бапкері қазір Семейге екінші құрамда апарсақ па, қосалқы құрамдағы ойыншыларға көбірек мүмкіндік берсек па дегенде жоспары бар екенін де білеміз. Енді қалған кубогы бар ойындар бізде әлбетте жеңістің де дәл өсті 26 күні ойнайтынын тағы да айта кетейік, және ол осы Қызылордада ойнауы керек болған, бірақ Қызылордада емес, айтқандай Каспий мен Жеңіс бұл жолы Түркістанда кездеседі екен. Осындай да бір жаңағыдай жаңалықтар бар енді. Алдағы турға стадиондар ұқсайды енді, стадиондарда қақпартындағы трибунаның жоқтығын есептемесең бірдей. Түркістанда табиғи шөп, Қызылордада жасанды шөп. Осындай да айырмашылығы бар. Қызық болғалы тұр енді. Жалпы екі командалар теңдей жағдайда алаңда кездеседі деп айтсақ болады. Енді бұл жерде кім мынау басымдықты қай ойынға береді? Қазір былай қарап тұрсаң, тек қана кубок деп Қазақстан премьер-лигасын ысырып қоюға болмайды. Кезінде Ақжайықтың өзің білесің, Қазақстан кубогының финалына шыққанымен Қазақстан премьер-лигасынан ұшып кетті, сол финалда ойнайым деген шақ. Ордабасыға ұтылды да, кубок та жоқ, чемпионат та жоқ. Сол кеткеннен Ақжайық Қазақстан чемпионатының премьер-лигасына оралмай кетті мысалға. Ондай да қиындықты, тәуекелді жоғалтып алуға, ойдан шығаруға болмайды. Сол үшін қазір жеңісте, бәлкім Қайсар да осы ойында негіз құраммен алаңда ойнауы мүмкін Қазақстан премьер-лигасында. Таңдайтындай, жаңағыдай мына ойынға басымдық берем, мына ойында кейінге сырам дейтін дейді нәтиже жоқ. Енді Елімай кеше Еврокубокте Алашкерттен өткенде бәлкім бұл ойын автоматты түрде келесіге ауысып кететін еді. Міне осындай да жағдай бар. Қызық болғалы тұр. Ал енді дәл осы Қазақстан премьер-лигасының 18-ші турын талқыладық. 19-ші турдағы орталық матчтарға да кеттік. Енді көпшілік жанкүйердің назары Қайраттық пен Ордабасы арасындағы ойынға өтеді. Оның үстіне әлем чемпионаты аяқталды. Енді жанкүйерлердің беймарал Қазақстан премьер-лигасын тамашалайтын, әлемдегі ең керемет біріншіліктің ойындарын көретін мүмкіндігі бар. Ендеше баршаңызды осы стадионға барып, өз командаларыңызды қолдауға шақырамыз. Сіздермен бірге болған Дәулет Сейітбек және Айбек Қабылша, Плюс ТВ бағдарламасының серіктесі Олимпет екенін еске сала отырып, жеңісті күндерде жүздескенше бай қуатты болайық.